14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Нәзік те, сырлы, ойлы да, отты жырлары мен қазақ поэзиясында өзіндік айрықша қолтаңбасын қалдырған тұлға. Әдебиетіміздегі махаббаттың, көктемнің, сағыныштың, адам бойындағы ізгі қасиеттің жыршысы. Теңіздей терең, талай жанның жүрегін баураған өміршең туындыларды өмірге әкелген талассыз талан. Ол әрине дарынды ақын Тұманбай Молдағалиев. Жаратушы нәсіп еткен ғұмырында қазақ әдебиетіне баға жетпес мол мұра қалдырған ақынның ғұмыры сіздердің назарларыңызда. Мемлекеттік сыйлықтың иегері ақын Тұманбай Молдағалиев 1935 жылы 20 наурызда Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Жарсу ауылында дүниеге келді. 1956 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетін тәмамдаған. Еңбек жолын «Лениншіл жас» газеті мен «Пионер» журналында әдеби қызметкер болудан бастайды. 1959-71 жылдары жазушы баспасында редактор, аға редактор қызметін атқарады. 1971 жылдан бастап, 73 жылға дейін «Балдырған» журналында жауапты хатшы. 1973-84 жылдары «Жалын» журналының бас редакторы. 1984 жылы Қазақстан жазушылар одағы басқармасының хатшысы. 1986-2011 жылдары, яғни өмірінің соңына дейін, «Балдырған» журналының бас редакторы қызметтерін атқарады. Тұманбай Молдағалиев қазақ әдебиетіне жастықтың, махаббаттың жыршысы болып келді. Талантты жастың ақындық қуаты жоғарғы оқу орында білім алып жүрген кезінде қазақ әдебиетінің марғасқалары Мұхтар Әуезов, Әбділда Тәжібаев, Сағи Жиенбаев, Сырбай Мәуленов сынды алыптардың назарына іліккен. 50-ші жылдардың орта кезінде баспасөз беттерінде жарияланған алғашқы өлеңдерінен-ақ Тұманбай әдебиет сүйер қауымды өзіне баурап алды. Оның себебі айдыны кең ақын адам сезімін, оның көңіл күйін, жастықтың құпия сырын шынайы бейнелей білуінде еді. Ол қазақ әдебиетінің көкжиегін кеңейтіп, нақтырақ айтқанда, қазақ поэзиясын, қазақ лирикасын байытты. Тұманбай Молдағалиев туралы әңгіме айтқанда, жалпы әдебиетке 60-шы жылдары келген жастар туралы айтпай кетпеуге болмайды. Өйткені шынында да 60-шы жылдары бір қазақ әдебиетіне, оның ішінде поэзияға жаңа леп келген еді. Оны бірінші байқаған Әуезов болатын. Өйткені сол кезде 60-шы жылдардағы поэзияға келгендер КазГУ-дың студенттері еді. Міне сол кезде университеттегі кездесулерде жалпы газет журналдардан қадағалап жүрген Мұхаң Мұхтар Әуезов бір топ жас ақындарды мақтады, мақала жазды. Соның ішінде Тұмағаң бар еді. Тұмағаң жалпы поэзияға лирик ретінде келді. Яғни сезімнің ақын ретінде қалыптасты. Ал оны байқаған тағы бір адам болды. Ол Әбділда Тәжібаев еді. Әбділда Тәжібаевтің өзі сұмдық лирик ақын болатын. Және қазақ поэзиясын, жазба поэзиясын қалыптастырған адам болатын Әбділда Тәжібаев. Міне сол кісі Тұмағаңның бойындағы лиризмді байқады, лирикалық көңіл күйді байқады, жастар ақын екенін білді. Тұманбай Молдағалиев ағамыз туралы айтқанда, жалпы бұл қазақ өлеңінің бір керемет қасиеті туралы айту деген сөз, Тұманбай туралы айту деген сөз. Қасым Аманжоловтардан кейін қазақ жырына келген буынның ең басында осы тұмағаңдар тұрды. Тұманбай, Қадыр, Сағи, Жұмекен,
бастаған ақындар тұрды. Сол әлге Мұхтар Әуезовтің жыл келгенде жаңалық сезіндім дейтіндердің ішінде Тұмағаң болды. Тұмағаң бұл сезімнің ақыны, бұл көңілдің ақыны. Тұмағаңның мектеп, өзінің мектебін қалыптастырған ақын. Мектебін қалыптастырған Тұмағаңның осы поэзияның ақындықтың бақытын көрген ақын деп айта аламын. Себебі бірнеше жыл бойы, бірнеше ұрпақ Тұманбайдың өлеңін жаттап, қыздарға сол өлең арқылы хат жазып, солай өсті. Кісі жанын ұғу қиын, білеммен қабағымнан не оқисың түнерген, білгің келсе қара менің көзіме, мен жайымда сұрамашы біреуден, көңілімде жоқ алдамшы бөтен ой, алдай алсаң сен ағалдап кете ғой, өмірдегі адам мойындаған секілді махаббатты да мойындайды екен ғой деп өлең жазатын Тұмағаң сондай бір нәзік нақыштарымен сезіміңді тербейтін бір керемет, бір сыршыл саздарымен кәдімгі елінің, жұртының жүрегінде Тұманбай Молдағалиев деген керемет есімді жазды. Сол Тұманбайдың тұма бұлағынан ішпеген, одан шөлін қандырмаған ұрпақ болған жоқ. Қазақтың Тұманбайы деп әдеби орта, қоғамдық орта еркелететінін біз бала кезімізде сезінуші едік. Содан осы Тұмекеңе кезіксем деген арман болып жүретін менде. Шығармасымен кезіктім мен, ол кісінің өзінен бұрын шығармасымен кезіктім. Шығармасын оқып жаңағы, сол енді біз енді жас кез болғаннан кейін ол кісінің шығармасы көбінде сол жастарға, жастардың шығармасы болып есептелінеді негізі. Жастықты, мынау сүйіспеншілік, махаббат деген тақырыпты, соны енді өмір бойы жырлап өткен адам ғой енді. Сондықтан да ол кісіні жаңағы сол жағынан танып жүрдік. Өте ықпалы зор болды. Әдебиетте ықпалы зор ақындардың біреуі ғой мысалы. Бұл Тұманбай таңғажайып ақындығымен қоса таңғажайып адам. Ол адамды сүйу үшін, оған сену үшін туған. Әбілда Тәжібаев, Қазақстанның халық жазушысы. Өлең жазуға бала кезінен бейім болған Тұманбай студенттік шағында қазақ поэзиясына жаңа серпін әкелді. Ақынның 1957 жылы студенттік дәптер деген атаумен жарық көрген ең алғашқы өлең жинағына қазақ әдебиетінің классигі Әбіш Кекілбаев қазақ жырындағы қанат қаққан қарлығаш деп баға берген. Студент дәптерінен Тұманбайдың поэзияға өзіндік жаңа бір леппен келгені байқалды. Өлеңді жазған кезімде өзгені мүлдем ұмытып, жанады бір от көзімде, гүл менің ішін жылтып. Тұманбай Молдағалиев. Алатаудың бауырында өскен қаламгердің дарынды ақын болып қалыптасуына туған жерінің табиғаты айрықша әсер етті. Ол табиғаттың төрт мезгілін жырлай отырып, адамның көңіл күйін айтатын еді. Оның сыршылдығы өлеңдерінде адамның ішкі жан дүниесін, мінезін, жай күйін табиғатпен байланыстыра отырып жазуынан байқалатын. Әсіресе, лирик ақын Тұманбайдың поэзиясында көктемнің алатын орны бөлек. Ол көктемнің жыршысы, көктем мінезі, әдебиетке көктем болып келген биік парасаттың иесі. Осы бір табиғат ананың гүлденіп, қыстан оянып, адам көңіліне жылы сезім ұялататын, құстар қайтып келетін ерекше әсем мезгілі ақын өлеңдерінің арқауы. Біз Тұмағаңдарға қарап өстік. Жалпы Тұмағаң сағыныштан тұратын бойы, жақсылықтан тұратын, мейірімнен тұратын адам еді. Ондай жақсы адамнан жаман өлең тумайды. Мынау айтып отырмын ғой, Тұмағаң өмір бақи көктемді жырлап өтті. Сағыныш қой саралы жапырақтар жақсылықтың жолында жатқан балқып деген керемет суреттің өзі қандай әдемі. Тұмағаң өмірді соншама жақсы көретін. Өзінің інілеріне деген ізетінен жаңылмайтын. Әдебиетте ғана емес, өмірде де. Үлкен ағаларының алдын кесіп сөз айтқан емес. Бүкіл Молдағалиевтің поэзиясы, Молдағалиевтің өмір сүру өнегесі менің ойымша қазір
қазақты инновациялықтың еріміне тәрбиелеудің мектебі бұл. Артық әңгімеге баспайтын ардақтымыз, аяулымыз болатын тұмаған. Әне, қазақтың елін, қазақтың жерін, Алатауын, Сарыарқасын, Атырауын бәрін бірдей көріп сүйіп өткен сол тұмаған өмірден өткені де біраз жылдың беделі болып қалды. Қазақ әдебиетіне ол кісі көктен боп келіп, көктен боп өмір сүріп, көктен боп қайтқан ақын. Қазақ әдебиетінің көктемі осы тұмекеңсіз айтылмайды деп ойлаймын. Қазақ әдебиетінің жастық жері болса, осы тұмекеңсіз айтылмайды деп ойлаймын. Сондықтан оқырманы көп болған. Оқырманы жастар, үлкендер шүбә жоқ сүйіп оқитын, бірақ жастар негізінен ол тұмекеңді ұнатқан себебі сол жастық жерін жазды ол кісі. Тұманбай Молдағалиев еңбек жолын талай жүйріктің томағасын сыпырған Лениншіл жас газетінен бастады. Ақынның ойлы да сырлы өлеңдерінің барша қазақ баласына таныла бастауы да сол тұс еді. Пионер және жазушы баспаларында еңбек еткен жылдарында да ақынның шығармашылық қарқыны бір бәсеңдеген емес. Кейіпкерінің ішкі жан дүниесіне үңіліп, адам мен табиғат арасындағы үйлесімді жырлау ақынның асыл ұстанымы болды. Біз тұмағанға іні болып, қасында талай сапар шектік, талай бірге жүрдік, талай қызықтарын көрдік ағамыздың. Мысалы, бірде Баянауылдың бір тойына бардық. Сосын, сонда Факел Алау деген санаторийде жатырмыз. Таңертең тұмаған ерте тұрып, көлдің жағасында тұр екен. Содан Дихан Әбіліптің той, 100 жылдық той еді. Көлдің жағасында отыр екен. Сосын мен жайлап қасында барып, тұмаға не істеп отырсыз? Өлең жазып отырым деді маған. Сосын өлең жазып отыр екен, мен саған оқушы, әйбәт өлең деді, айналайын деді. Сосын атыңнан айналайын жасыбай көл, сененді мен келгенде тасымай көр деп өлең жазып отыр екен. Ғажап, жәдем өлең. Ой аға, мынау жасыбай көл емес, бұл Сабынды көл ғой дедім. Солай ма, кетші ит сенің де білмейтінің жоқ екен дейді, ешкімге айтпа дейді. Бір бала мінезінде ғой, керемет. Қазақтың лирикасында Молдағалиевтің өзінің әкелген үлкен арналы ағысы бар. Ол қазір бүгін үлкен ұлы өзенге айналып кетті. Кей тұстарда тіпті біз тұмағанды өзі байқамай, сол кісінің әртүрлі әндерге жазған мәтіні бар. Тіпті болмаса жағы күнделікті өмірімізде, той томбалақта, қоғамдық ортада осы Молдағалиевтің өлең адам деп ұмытып кететін сөздерді еркін айта береміз. Осының бәрі Молдағалиев халықтың қайнарынан қалай сусындаса, өзі де сол халықтың үлкен жүректі ұлы ақындарының бірегейіне айналғанының белгісі. Қырда менің бір тойым өтіп жатыр, көңілімнің көкпарын ала қашып дейді. Осындай қазақтың өзі секілді өте әрі нәзік, әрі отты, әрі жігерлі, әрі қарапайым, бірақ бейнелі поэзиясы Молдағалиевті. Оны қазақ өлеңінің биігіне көтерді, биігіне алып шықты. Тұмаған жалын журналына басшылыққа келген кезінде жастарды көп шығарды. Мысалы сол Жұматай Жақпайұлын қызметке тартты, қол ұшын берді, көмектесті. Тұмағанның жаны мейірімнен тұратын, мейірімділіктен тұратын. Ол кісінің алдын көрмеген жас кем деген. Тұманбай Молдағалиев поэзиясы өзінше бір әлем. Оның өлеңдері соншалықты түсінікті болуымен бірге адамның жан дүниесін тез баурап алатын. Тіпті тұмаған өлең жазбайтын сияқты. Оның алдындағы ақ қағазға өлең өзінен өзі құйылатындай. Сұлтан Қалиев, ақын. Тұманбай жастықты, махаббат пен көктемді ғана жырлаған жоқ. Ол жас оқырмандарын да қуантып, оларға көп көңіл бөлді. Ақынның ерекше көркем мінезінің бірі бала жандығы еді. Ол 25 жыл өмірін балалар поэзиясына арнады. 1986 жылдан өмірінің соңына дейін Балдырған журналында бас редактор қызметін атқарды. Тұманбайды Балдырғаннан бөліп қарау мүмкін емес. Ол балалар әдебиетінің өркендеуіне,
балалар бақыты үшін күн түн демей тер төкті. Биыл мына шыға бастағанына 60 жыл толып отырғанына мен қолымда тұрған балдырған журналы туралы әңгіме қозғағанда Тұманбай Молдағалиевке соқпай кетуге болмайды. Ал Тұманбай Молдағалиев туралы әңгіме қозғағанда балдырған журналына соқпай кетуге болмайды. Неге десеңіз, Тұмағаңның 25 жыл ғұмыры осы балдырған журналымен тікелей байланысты. Тұмағаң 25 жыл бойы осы балдырған журналына басшылық жасап, сонау 1986 жылдан өмірінің аяғына дейін, кешегі өмірінің өткен 2011 жылға дейін осы журналдың басшысы болды. Сондықтан балдырғанның тарихында Тұмағаңның аты алтын әріптермен жазылып қалған. Енді балдырған бері 60 жасқа толды деп отырмыз. Балдырғанның тарихында өзі алғашқы редакторы қазақтың өте үлкен қайраткер қаламгері Мұзафар ағамыз Әлімбай 1958 жылы өзі ашып, оны сол 28 жыл 3 ай 15 күн басқарып, 1986 жылы Тұмағаң қолына тапсырып кеткен болатын. Енді Тұмағаң сол 25 жыл ғұмырында Мұзағаңнан өткізіп алған балдырғанды сол ары қарай аспандатып өркендетіп алып кетті деуге болады. Балдырғанда істеген жылдарының бәрінде енді ол үлкен ұятпен, армен, жаңа үлкен махаббатпен қызмет етті деп ойлаймын. Себебі өзі де балаларға арнап көптеген өлеңдер жазды. Сосын жаңағы елгезек, жомарт қалпында жаңағы өзің айтқандай сол балалар шығармашылығына, сол балдырғанның жаңа таралымына осыған бар күшін салды. Өзінің балалық шағын ұмытқан адам қауіпті деген сөз бар. Ал енді Тұмбаяға сол ол Тұмбаяға тұрады біз бұны сөз айтамаған болар едік. Өйткені Тұмбаяға өмірінің аяғына шейін балалар қызмет етіп кетті. Балдырған журналында редакторы болды. Жалпы ол одан бұрын да осы балалар туралы жазды. Өмірінің аяғына шейін балаларды жырлады. Балаларды жырлады дегенде бұны тырнақшаның ішінде айтуға да болады. Балалықты жырлау деген не? Тазалықты жырлау. Біз Тұмбаяға туралы айтқан кезде махаббат, көктем, жастық туралы айта береміз. Қайта-қайта айналып осы тақырыпқа келе береміз. Өйткені Тұмбаяның болмысы сол болатын тұған. Махаббатқа, көктемге, жастыққа кім сенеді? Жүрегі таза, сәби сияқты адамдар ғана сенеді. Біздің поэзиямызда үлкенді-кішілі алуан әуенді ақындар бар. Сол әуендердің арасынан аса бір назды нәшпен, нәзік сырымен есетін лебіз Тұманбай Молдағалиев жырлары. Өлең әлеміне алғашқы үн қосқан албырт шағынан бастап ақ, Тұманбай өзінің лирикалық тебіренісі мен өлең сүйгіш жас қауымды біз секілді ақын ағаларын да айрықша сүйсіндірген жан. Тұманбай поэзиямыздың көрнекті мерейлі ақыны. Қалижан Бекхожин, Қазақстанның халық жазушысы. Өлеңмен өмір сүрген Тұманбай кішіпейіл әрі көркем мінезді тұлға еді. Балдырған журналындағы қызмет жолында сол ортаның ұжымы қаламгерді тек жақсы қырынан еске алады. Ол адал басшы, жақын дос бола білді. Өзімен замандас ақындармен қалжыңдаса да, сыйласа да білетін еді. Оның досы әрі замандасы Қадыр Мырзәлі болатын. Қадыр ақын менен Тұманбай ақын құрдас болды. Қалжыңдасып ойнай беретін бір-бірімен. Және сол бір-бірімен қалжың ойынымен бір-бірінің орнын толтырып отыратын. Және бір қызығы екеуі екі түрлі бағыт-бағдардағы ақындар. Қадыр аға ойдың ақыны болды. Тіпті кітабының өзі ойарманы. Ал енді Тұмағаңның лирикасы, лиризмі, сезімі басқа. Көктем шақырады мысалы. Қоштаспай болмай деді көктеммен деген сияқты. Студент дәптері, қош бол көктем деген сияқты. Кілең жастыққа тән, сезімге тән қасиет. Термен қойылады. Қадыр Мырза Әли мен Тұманбай Молдағалиев бір дәуірдің, бір уақыттың жаңағы өздері бір-бірімен құрдас сондай ақындар болып шықты. Сосын мынау араларында мен бір қызғаныш бар екенін, ондай дүние болған жоқ, ылғи көрсе әзілдеп жаңағы бір-бірімен. Сосын бұлар бірге кітаптарын шығарып отырды, сыйлығын алып отырды. Қадыр Мырза Әли де қазақтың керемет ақыны ғой. Ол ақыны жаңағы бірінен бір кем болған жоқ. Сосын мәселен 40 жыл бойы, бәлкі одан да көп, мынау
Қадекеңнің бақыты, тұмағаңдардың бақыты қазақ жұрты тек қана сол өлеңдерді оқыды. Сондықтан бұл қашанда бұл екеуі бір бөлінбейтін, сондай бірге аталатын Қадыр Тұманбай, болмаса Тұманбай Қадыр деп бірге аталатын сондай бір жарасымды құрдастар болды. Тұманбайдың дәуірі деген кезде біздің есімізге еріксіз аға Фариза Оңғарсынова мен Қадыр Мырзалиев орылады. Өйткені бұл үшеуін бір-бірінен бөліп ажыратамайтындай болып ұстартқан. Осы кісілер бірінен соң бірі кезек-кезек көп уақыт өтпей қол ұстасып өмірден озып кетті бақиға. Сол Фариза апайдың өлеңі бар еді. Бір жағымда Тау Тұманбай, бір жағымда Шоң Қадыр дейтін. Сондай өлеңі бар, ғажайып. Сол енді мынау Қадыр аға мен Тұманбай ағаның әзілдері жарасқан. Қаламы қолынан түспей, өлең жазуды жаны сүйген ақынның шығармалары көптеген жинақтарға кірді. Оның мөлдір поэзиясы мен деген қазақтың көптеген композиторларының назарына ілікті. Әсіресе ол Нұрғиса Тілендиев, Жәмші Қалдаяқов сынды қазақтың біртуар ұлдарымен тығыз шығармашылық байланыста болды. Тұманбай өлеңдері 500-ден аса әнге сөз болды. Ақынның сезімге бай өлеңдерінің бірі құстар қайтып барады. Табиғаттың әсем шынарын, сағынышты, туған жерге деген махаббатты жырлайды. Өмір қандай сансалалы болса, оның жырларының тақырыбы да алуан-алуан. Ең бастысы ол адамшылдықтың жыршысы, адамның қамқоры, адамды сүйу арқылы оның бойындағы ұлылықты танушы. Ол өзі де ұлы таланттарының қатарына кіреді. Серік Қирабаев, Ұлттық ғылым академиясының академигі. Ен Тұмағаның қасында жүрдік, Тұмаған қандай бас еді деген әңгіме сұрақтан туып қалады. Тұмаған енді өте жайлы адам ғой. Ол басшы болса да, қарамағында қалып, жалпы адамзатқа, жалпы төңірінде жүрген адамдарға өте жайлы, жұмсақ мінез, көркем мінез адам болады. Бір адамға бір дауыс көтеріп, болмаса бір адамға бір ұрсып жатқанын, болмаса біреудің сыртынан бір ғайба сөз айтып жатқанын, біреуді жамандап жатқанын өмірімде естіген емеспін. Сонымен Тұмағаның енді мен білмеймін 500 деп бір шығарды өзі, 1000-нан аса шығар енді. Сөздеріне ән жазылған. Көптеген композиторлар ән жазған. Оны жастар жақсы білесіздер. Шәмшіде ән шығарған Тұмағаның. Кешегі Әсет Бейсеуов көп әндер шығарды. Одан кейінгі бірталай композиторларымыз бірталай әндер шығарды. Содан кейін Тұмағаның бір асыл қасиеті, жақсы қасиеті өзінің араласқан адамдарына, достарына өте адал, шын берілген адам болады. Бұл енді мына біздің исламның жолында жүрген, мынау шындықтың жолында, әділдіктің жолында жүрген адамдардың бойында қажет қасиет қой енді. Сол Тұмағаның бойында бар болатын. Ол кісі енді ана бір жылдары жол түсіп қажылыққа да барып келді. Сол Тұмағаның қажы деп қасында қоятынбыз ол кісіге. Енді ондай жайлы адам, ондай жақсы адамды кездестіру өмірде өте сирек кездесетін адамдар. Тұманбай ақын Абайдың ұлы мектебін жалғаған, бойында Махамбеттің, Сүйінбайдың, Жамбылдың бүкіл поэзиясын жинаған, батыс пен шығыс әдебиетінен сусындаған, шығармалары лирикамен құлпырып тұратын дарынды қаламгер еді. Тұманбай Молдағалиев «Жүректегі жазулар» деген атпен жарық көрген өлеңдер жинағы үшін Қазақстан Республикасының Абай атындағы мемлекеттік сыйлығының иегері атанған. Ақынның «Көктем таңы», «Алатау қызы», «Феруза туралы жыр», «Қош көктем», «Хаттар» сынды өлең жинақтары жарық көрді. «Мен іздейді қазақтар мен кеткенде, ішіме үңілмедау жөндеп бенде. Парасатын баршаға ұнар мүмкін, жарасатын сияқты әр көктемге. Таулардан жыр, орманнан ой алармын, жас самал боп гүлдерді аялармын. Жырымды оқып оянса бір жасылан, сол ұлан мен бірге оянармын. Ертеңіме өзімді сүйіктетем, мен өлместің шапанын киіп кетем. Тірлігімде үңіліп тереңіме, мен қазақтың өлеңін биіктетем». Тұманбай Молдағалиев, Қазақстанның халық жазушысы. Тұманбайдың мүддесі поэзия еді.
ол біреуге алғысын айтса да жырмен толғайтын. Тағдыр оны үнемі маңдайынан сипаған жоқ. Өмірде қаншама қуанышты, әрі ренішті жағдайлар сабылып, бірінен соң бірі алмасып отырады. Мұндайда жыр жампозы өзінің іңкәр сезімін, жан тебіренісін өлеңмен жырлады. Тұманбай ақындықты, ақын болуды жоғары бағалады. Себебі ол өзінің бар байлығын да, базарын да өлең жырмен өлшеген. Тұмаған ол барған тойдың бәрінде өзі жақсы көретін кісілерге өлең арнады. Өлең арнады, жақсы өлеңдер арнады. Сол өзінің шын махаббатын, пейілін бәрін сол өзінің өлеңіне орап, кәдімгі Тұмағанның өлең мысалы арнаса, ол саған кәдімгі ат мінгізіп шапан жапқаннан әлдеқайда қымбат, әлдеқайда асыл дүние болып қалды. Тұмаған енді мемлекеттік сыйлықтың иегері, көптеген марапаттарға, халықаралық сыйлықтарға ие болды. Көрсетілер кезінде ол кісінің шығармашылығы енді атаусыз қалған жоқ, ескерусіз қалған жоқ. Бірақ Тұмекен әлі де болса халқына сөзін жырлар арқылы, шығармашылық арқылы әлі де болса халқына қызмет ете береді. Ол кісі махаббат жаршысы дейтінбіз, көктемнің жаршысы дейтінбіз. Өзінің сол шығармашылық өлеңдер арқылы арна өлеңдерді өте көп. Бірақ кезген арна өлеңінде ол кісінің үлкен мағына, үлкен мән, үлкен поэзия жататын, лирика бар болатын, оның өзінде де. Тұмағаның кезіген өзің арна өлеңін алып қарасаң, сол арна айтып отқан адамының мінезін, мінез құлқын, соның образын жасау, соны көрсету, ол арқылы басқа бір нәрселерді көрсетіп кету өте шебер болатын. Тұмаған өзінің 24 томдық кітабымен, өлеңдерімен артына қалдырып, өмірден озып кете берді. Өткен жыл сол кітап шыққан кезде ең алғашқы мақаланы мен жазып едім. «Көктем шақырады» деген мақала қазақ әдебиетінде шықты, мынау елден жұрттан сүйінші сұрап. Сондықтан мынау біздің ұлттың ұлы ақынына айналған Тұманбай ағамызды ол қазақ деген жұрт барда ұмытылмайтын есім деп ойлаймын. Себебі ол қазағын сонша сүйді, сонша азаматтық, перзенттік, ақындық жүрекпен сүйді. Содан бұл өте сирек туатын ақын, бір жақсы көрген адамын сонша бір еркелетіп, сосын біздерді көрсе әйбәт ақын деп қоятын еді. Әйбәт әй сенің өлеңің деп. Сол қазір мен Тұмағаныңды сағынып, «Көктем шақырады» деген бір өлең жазып едім, мен сол өлеңді оқып берейін. «Көктем шақырады, сағынышын сарнатып мұңы батпан, құстар ұшып келеді жылы жақтан, басын таудан бастайды тау өзені жарықтық тұнып аққан, жаздың таңын жіреткен шерлік үзді, көз алдымда ағаның кеңдігізгі, Тұманбайды шақырған сол бір көктем, шақыратын секілді енді бізді. Ұйқыңдырлар Алматы кешіменен, сырласпасаң бақыттан кешігерең. Қайтқан құстың ілесіп қанатына, біздің көлге қонатын көшіп өлең. Жарық нұрлар жанымды жебегенде, көгерем бе білмедім көнерем бе. Иран бағы секілді көктөбеде, хор қыздары қосылып сол өлеңге. Қол бұлғаса кейгейде мұнарлайдын, айық шыққандай айнамай шығандаймын. Бір асылән жанымды тербетеді, тұмасынан сімірсем Тұманбайдың. Жарқын жаздың алдында нұрлы көктем, жапырағы жанының дірдір еткен. Өлеңінде өмірдің өзегі бар, ағы дүниені сүйетін шын жүректен. Тұлпарларын кермеге байлататын, бұлбұлдарын ақтанда сайрататын. Әйбәт ақын деушеді бізді көрсе, ең бірінші өзеді әйбәт ақын. Өзегінде өлеңінің өрті бардай, орнын оның өтеріміз толтыра алмай. Гүл ашатын әйтеуір көктем сайын, тұма шақын біз көрген сол Тұманбай. Самал ессе тербелер өлең терек, саясында қыз жігіт көлең келіп, Тұмағаңның тұмасы кезіккенді шақырады сол көктем сәл ертерек. Тұманбай қазақ әдебиетін жаңа белеске көтеріп, тарихта өзіндік із қалдырған, өлеңдерін лирикамен көмкеріп, қазақ поэзиясының бояуын байытқан дарынды тұлға. Көңілімнен өлеңнің оты өшкен күні жер бетінде жүре қоймаспын. Өлеңнен өз орнымды таптым деп, өмірін жыр толғауға арнаған ашық мінезді Балажан ақынның
өлеңдері мен әндері халықтың рухани қазынасына айналды. Қаламгердің өлең жырлары халықтың көкірегінде жыл сайын, көктем сайын, күн сайын жаңғырады. Қазақ поэзиясында есімі алтын әріптермен жазылған ақын халықтың жүрегінде мәңгілік сақталады.